Амансыздар ма? Көріп отқандарыңыз жаңалықтар студияда Дастан Сейілханұлы. Қазақстандық Рита Бәкішева Оңтүстік Кореяда өткен Азия чемпионатында қола жүлдегер атанды. Чхунчхон қаласында өтіп жатқан жарысқа әлемнің 33 елінен 229 спортшы келді. Еліміздің намысын 15 таеквондошы қорғайды. Әзірге біздің құраманың қоржынында бір қола бар. Қазақстандық Рита Бәкішева 46 келіге дейінгі салмақта өнер көрсетті. Ол Кувейт өкілін 2-0 есебімен жеңіп, жартылай финалға өткені талайда Тайланд спортшысына есе жіберді. 17 жастағы Рита Бәкішева Алматы тумасы, 9 жасынан бері таеквондомен айналысады. Бұл оның ересектер арасындағы бәсекеде алғашқы алған медалі. Басқа чемпионаттарда алдым. 2017 жылы Азия чемпионатында, әлем чемпионатында, Азияда күміс жүлдегер, әлем чемпионатында қола жүлдегер атанғанмын. Ересектер арасында осы ең алғашқы, ең бірінші үлкен жарысының бірі. Соңғы осы жарыста шыққан кездесуім Тайланд қызымен болды. Есеппен бірге келе жатқанбыз. Кішкене соңғы жағында кішкене тәжірибе жетпеді деп айтсам болады. Шымкенттік дәрігерлер ардагерлерді үйлеріне барып қарай бастады. Қалада үй-үйді аралап, ардагерлерді кешенді тексеруден өткізуге арналған дәрігерлік бригадалар құрылды. Олар негізінен ғасыр жасаған кейуаналар мен зұлмат соғыс жылдарындағы қандыға сапты өз көзімен көрген қарияларға қызмет көрсетуде. Дәрігерлік бригада бүгін Ұлы Отан соғысының ардагері Нина Масунованы кешенді тексеруден өткізуде. Терапевт, невролог, хирургтар жұмысты кейуананың жүрегін тексеріп, қан қысымын өлшеуден бастады. Соғыс ардагері 100 жасаған адамға құсамайды, өзін тың сезінеді. Денсаулығы жақсы дейді ақ халатты абзал жандар. Нина Егоровнаның айтуынша, оның ұзақ жасауының сыры еңбек сүйгіштігінде және саруайымға салынбайтындығында. Ол үнемі жайраңдап жүреді. Зұлмат соғыс жылдары жайлыда әсерлі қалып, әңгім айтады. Соғыста байланысшы болған, бау-бақша салып, гүл өсірген ұнатады. Всю жизнь Богородина, у меня всегда цветы, от и до. Менің бүкіл ғұмырым бау-бақшада өтті десем де болады. Гүлдің барлық түрін өсіремін. Ерте көктемде қызғалдақтарым гүл ашады. Оны қазып алып, күзде қайтадан отырғызамын. Жылда жасайтын тірлігім осы менің. Дәрігерлер Вера Утробинаның үйіне де кіріп шықты. Ол бүгінде 98 жаста. Денсаулығы жайлы еш шағым айтпады. Менің 100 жасағаным емес, жүрегімнің әлі күнге жас болғаны аса маңызды емес пе деп жымияды. Вера Степановна соғыста санитар, медбике тіпті аспазда болған. Мектепті бітіре салысымызбен соғыс қалып кетті. Беларусия жеріндегі шайқастарды өз көзіммен көрдім. Ұлы Отан соғысына бастан аяқ қатыстым. Вера Утробинаның жасы 100-ге таяп қалса да есте сақтау қабілеті әлі мықты. Парадқа киетін костюміндегі медальдардың не үшін берілгенін сұрай қалсаңыз, қиян кескілескен ұрыстар көз алдыңыздан тізбектеліп өте береді. Беларусь президенті жеңістің 75 жылдығына орай анамды тауып алып медаль берді. Ол бірінші Беларусия майданында, 61-ші армия сапында шайқасты. Бұлай болады деп кім ойлаған? Беларусь билігінің өзін елеусіз, ескерусіз қалдырмағанына қуанып, қатты толқыды. Дәрігерлер негізінен неміс басқыншыларына қарсы жанқиярлықпен соғысқан ардагерлердің үйлерін аралауда. Олардың орташа жасы қазір 95-те. Дәуленелер өлшенді, кардиограмма түсірілді. Екінші апамызды кішкене дәуленесі көтеріліп қапты, оған алғашқы көмек көрсеттік, медициналық көмек рекомендацияларымызды, ұсыныстарымызды бердік. Бүгінгі таңда жүректері, пульстары жақсы, жасына сай, но бері қарайды, ары қарайды әдемі болады деп ойлаймын. Мәселе медициналық тексеруде емес, көңілде дейді ұзақ жасап көпті көрген көнегөз қариялар. Десекте Шымкенттегі ардагерлерді үйден емдеу қызметі алдағы уақытта да тұрақты көрсетілетін болады. Ардақ Айбарұлы, Катерина Попкова, Самат Нағашбекұлы, Нұрмахан Бекмұратов, Хабар 24, Шымкенттен. Ақпарат аламанның арғымақтарына Аманат медиа сыйлығы табысталды. Кәсіби мереке қарсаңында ұйымдастырылған байқауға еліміздің түкпір-түкпірінен 260-тан астам өтінім жолданған. Тілшілер бұл жолы 10 аталым бойынша сынға түсті. Оның ішінде 2 номинация Хабар агенттігінің журналистеріне бұйырды.
қазіргі дақпыр тере қымғиғаш көбейген заманда тілшілерге артылған жүк ауыр. Ал соңғы жылдары оның салмағы тіпті еселей түсті. Аталмыш сыйлықтың мақсаты да осы күндері от кешкен тілшілерге лайықты бағасын беру. 10 жылдан астам тарих бар сыйлық биыл жаңа форматта өтті. Байқау жанрлық сипаттан тақырыптық бағытқа ауысып, қосымша Ахмет Байтұрсынов атындағы сөздергері және Шерхан Мұртаза мен Камал Смайылов атындағы телевизия үздігі арнайы сыйлықтары енгізілген. Аманат медиа сыйлығы бұл халықтың үздік журналистерге деген алғысы мен құрметі деп білеміз. Себебі журналист халықтың мүддесін, халық үнін жеткізетін, мемлекет мүддесі үшін аянбай еңбек ететін тұлға. Мен ойымша журналист деген мамандықты таңдаудың өзі үздік болу деп түсінеміз. Сүбелі сыйлыққа хабар агенттігінің қос тілшісі лайық деп танылды. Рухани мәдени дамуға арналған үздік материал номинациясын Индира Жылқайдарова жеңіп алса, аймақ туралы үздік материал номинациясы агенттіктің Ақмола облысындағы меншікті тілшісі Дамир Шайдаровқа берілді. Жеңімпаздарға арнайы статуэтка мен 1 миллион теңге сыйақы тарту етілді. Негізінен өткірлікке, әділеттілікке, тазалыққа салмақ салынды деуге болады. Сондықтан комиссия мүшелері негізінен таза әділ шешім жасады. Ата даңқымен бөз өтеді дейді ғой, сол сияқты емес. Есіміне қарамай кәдімгі таза материалдарға қарауға тырысты. Осы салада жаңадан талаптанып жүрген журналистерге көбірек мән беруге тырыстық. Жастар қауымына мейлі, блогер болсын, мейлі электронды ақпарат құралдары болсын. Биылғы шараның тағы бір ерекшелігі, келіп түскен өтінімдердің 70% өңірлердегі бұқаралық ақпарат құралдарынан жолданған. Қатысушылар арасында жас журналистердің де белсенділігі байқалыпты. Бұл саланың серпілісіне сеп болады, дейді тілшілер. Бұл аймақ журналистерінің сол өңірлерде ауыл аймақтағы халықтың мұң-мұқтазын, жанайқайын билік өкілдеріне жеткізуге тырысып жүрген, сол жолда талай қиыншылықты да көріп жүрген аймақ журналистерінің марапаты деп білеміз. Жаңа осы марапатты алғаннан кейін де халықтың осы жердегі келген қонақтардың да пікірін біліп жатырмыз. Олардың айтуынша, хабар 24-тің еңбегі зор. Және осындай марапатқа өте лайықты деген пікірлерін білдіріп жатыр. Ол әрине бізді қуантады. Көрсетілген құрмет, артылған сенім сала үздіктеріне шалқар шабыт берері анық. Олар өз деңгейінде елге қызмет етуді жалғастыра береді. Бекзат Аманов, Артур Горшняков, Хабар 24. Оңтүстік Кореяның Пусан қаласында алғаш рет қазақ киносының апталығы өтіп жатыр. Жергілікті көрермендерге 2013-2021 жылдар аралығында түсірілген отандық 8 фильм көрсетіледі. Олардың барлығы Азиядағы ең ірі Пусан халықаралық кинофестиваліне қатысты. Бұл От, Қызыл Анар, Сары Мысық, Қапқар Адам, Барымташылар, Тренинг личностного вассас, Роста, Жаңғақ ағашы және Ер төстік пен Айдахар сияқты таспалар. Көрме Қазақстан мен Корея арасындағы дипломатиялық қарым-қатынастың 30 жылдығына, сондай-ақ Пусандағы бас консулдықтың ашылуына орайластырылды. Шараны жергілікті әкімдік, Пусан халықаралық ынтымақтастық қоры және Сеулдегі елшілік ұйымдастырды. Фестивальді Айжан Қасымбектің 2020 жылы түсірілген От фильмі ашты. Саундтрегін оңтүстік кореялық композитор Чой Джон Хо жазған. Қазақ киносын тамашалаған көрермендер өз әсерімен бөлісті. Фильм маған өмірдің қаншалықты ауыр екенін, түрлі қиындықтар кездесетінін көрсетті. Мен Алматының атмосферасын сезіндім. Кореяға ұқсастық көп. Бұл шаһарда бұрын болмасам да Қазақстан маған жақын ел сияқты көрінді. Шілде айында Қазақстан, Өзбекстан және Қырғызстанға саяхат жасауды жоспарлап отырмын. Алматыдан бастайым. Бүгін шаһардың тыныс-тіршілігімен танысқандай болдым. Пусан мен Алматы арасындағы достық келісім аясында оңтүстік кореялықтар қазақ мәдениетімен көбірек танысса жақсы болар еді. Фильмде қаланың әдемі жерлері көрсетілген. Басты кейіпкер бізге ұқсайды. Пусан тұрғындары мәдени ұқсастықты сезінеді деп ойлаймын. Түркияда орман өртеген адам өлім жазасына кесілуі мүмкін. Ел президенті Режеп Тайып Ердоған осындай ұсыныс жасады. Өйткені елдің оңтүстік батысында тағы да алапат өрт болып жатыр. Мамандар 4 күннен бері қызыл жалынмен арпалысуда. Жергілікті прокуратураның айтуынша тілсіз жау курорттық аймақтың бір талай алқабын жалмап кеткен. Осымен екінші жыл Мармарис үшін жазғы маусым оңай өтіп жатқан жоқ. Курорттық аймақтың орман алқабында басталған өрт. Желдің салдарынан ауыздықталмай отыр. Тілсіз жау қазірдің өзінде 400 гектар аумақты жарпыған. Барлығы Шалғай аудандарда болғандықтан авиацияға баса назар аударылуда. Оған ондаған ұшақ пен тікұшақ жұмылдырылды. Құтқарушылар өрт ошағына жақын орналасқан 100-ден астам тұрғынды эвакуациялауға мәжбүр болды. Yaklaşık olarak söyleyeyim, yaklaşık 3000 hektar
Жалпы 1148 өрт сөндіру көлігі жұмылдырылды. Оның 453-і су шашатын көлік. 3800-ден астам қызметкеріміз күні-түні дамылсыз жұмыс жасап жатыр. Үкіметтік емес ұйымдар да көмектесуде. Өрттің біраз бөлігі өшірілді. Бірақ нақты нәтижесін айту үшін бүгінгі күнді көруіміз керек. Сондай-ақ 61 тікұшақ пен 13 ұшақ тартылды. Катар мемлекетінен 3 тікұшақ, Әзербайжаннан 1 ұшақ көмекке келді. Орман өрті елде өзекті мәселе. Елдің 4 құбылысын теңіз қоршап тұрғанмен орман көп. Мәселені мемлекет басшысының өзі бақылауға алып аймаққа арнай барды. Ал тергеу нәтижесінде бір күдікті ұсталды. 34 жастағы азамат Мармарис маңындағы орманды қасақана өртеген мойындады. Бұған бауырлар арасында мүлікке байланысты дау дамай себеп болған көрінеді. Yangının nasıl çıktığına yönelik bir tespitimiz ve bir kimliğimiz var. Özü istegen moyındadı. Ol aşuğa bulugıp ormanga ört koygan. Tipti öz-özüne kol salmak bolgan. Okuyga kezinde masan küydü bolgan bildik. Bul is prokuraturağa jöneltildi. Şeşimde sot kabılday. Degenmen tabiqatka ziyan keltiru deregi boyunca katan şara koldanluu kerek dep esepteyim. Түркия тарихы үшін былтырғы орман өртінің орны бөлек. Қоршаған ортаны, оның ішінде орман қорын ойсыратып кеткен өртті дер кезінде ауыздықтай алмаған билікті қоғам белсенділері мен оппозиция өкілдері сынға алған болатын. Бұл пікірмен ел үкіметі келіскен жоқ. Олар бір мезетте 58 провинциядағы 299 жерде өрттің тұтынуы ешкім күтпеген жағдай екенін айтып, мәселенің ушығуына аптап ыстық пен желдің әсері болғанын алға тартқан. Бұдан бөлек түрк билігі курорттық ауданда демалушыларға қауіп төніп тұрған жоқ дейді. Мириот Қанағат Көкәлп Ямен Түркиядан. Америкалық биологтар алып бермалық питонды ұстады. Жалпы шетелден ермек ретінде әкелінген бұл жануар сүт қоректілер мен бауырмен жорғаушылардың кейбір түрімен қоректенеді. Олар ақштың экологиялық жүйесіне қауіп төндіріп тұрғандықтан олардың санын қадағалап отыру өте маңызды. Флоридада осы штат тарихындағы ең ірі аналық бермалық питон ұсталды. Салмағы 100 келіге, ал ұзындығы 5 метрге жетеді. Зерттеушілер тропикалық Everglades саябағында оның ізіне түсті. Ал ұстап алу үшін GPS трекері тағылған Дионис атты аталық питонды қолданған. Аналықтың ішінен 122 жұмыртқа мен бұғының тұяқтары табылды. This female is the largest snake captured. Бұл Флорида штатында ұсталған ең ірі жылан 122 жұмыртқасын таптық. Әдетте орта шамамен питондар 40 жұмыртқа салады. Осыған қарап қандай алып жылан екенін көруге болады. Флоридада мекендейтін бермалық питондардың көбісінің ұзындығы 3 метр шамасында. Осы жұмыртқалардан алып питондар өсіреді. Бұл жануарлар экологиялық жүйемізге қауіп төндіріп тұр. Сондықтан көбейіп кетпес үшін аналық питондарды құрту маңызды. Оңтүстік шығыс Флорида қорығының мамандары бермалық питондармен 9 жыл бойы күресіп келеді. Санын азайту үшін аталық жыландардың көмегімен аналықтарды іннен шығарады. Талғатбек Абдуғожа, Бекболат Тұрмахан, Хабар 24, Флорида. Әзірге айтарымыз осы, жаңалықты күтіңіздер.